Бангладеште тігін фабрикасы өртеніп, 9 адам қаза тапты. Тағы 50 шақты жұмысшы жараланған. Оқиға сейсенбі күні кешкісін мемлекет астанасынан солтүстікке қарай 40 шақырым жердегі Газипур қаласында болды. Тоқу секциясында басталған оттың неден тұтанғаны анықталып жатыр. Бангладеш киім-кешек экспорттаудан әлемде Қытайдан кейінгі екінші орында тұр. Мұнда жұмыс күші арзан, батыс нарығына өнім өткізу жеңіл. Алайда қауіпсіздік шаралары жөнді сақталмағандықтан мұндай өндіріс ошақтарында қайғылы оқиғалар жиі болады. Айта кетсек, биыл сәуір айында фабрика ғимараты құлап, 1100 адам мерт болған болатын.